2015 жылы оңтүстікте 452 мың автокөлік тіркелген. Олардың 291 мыңы техникалық байқаудан өткен. Бұл жалпы өңіріміздегі техникалық байқаудан өткен темір тұлпарлардың 42%. Яғни автокөліктерге жол қозғалысына қатысуға рұқсат ететін техникалық байқау қаншалықты заң талаптары аясында жүргізілуде. Мәселен, ағымдағы жылдың 7 айында 24500 көліктің тех байқаудан өткендігі туралы жалған талон рәсімделген. Осының нәтижесінде облысымызда 7 техникалық байқау орталығына әкімшілік шара көрілген. 7 шағым кеп түсті 7 центрдің атынан, өйткені олар жаңа фотошоппен, фотомен айланысады деген. Олардың бәріне әкімшілік шара қолданылды, айыппұл салынды. Бір жылдың ішінде осы жаңағы аталынған қызметті тағы да солай қып фотошоп, фото жасағаны анықталса, олар реестрден шығарылады. Жыл басынан бері облыстық көлік инспекциясы және әкімшілік полиция басқармасы бірігіп 4 рейд ұйымдастырған. Нәтижесінде 392 автокөлік тоқтатылып, оның 180-нің жалған диагностикалық картасы анықталған. Яғни осы орайда көлікті техникалық байқаудан өткізу қаншалықты қиын деген сауал туындайды. Бұл сұраққа тұрғындар пікірін білген болатынбыз. Не сайын ол барамыз? 2,5-3 мың сондай судың ұрып қой. Ну, не тяжело техосмотр провести, если транспорт технически исправен? Қиын емес қой, несі қиын? Облыс бойынша жалпы саны 33 орталықта техникалық байқаудан өткізу мүмкіндігі бар. Олардың 8-і Шымкент қаласында орналасқан. Ал күре жолдың бойында өз өмірімен жолаушының жауапкершілігін арқалаған автокөлік иелеріне беріліп жатқан жалған техникалық бақылаудан өтті деген құжаттардың еселене түсуі жол бойында болатын қауіптер мен оқыс оқиғалардың санын арттыратынын жадымыздан шығармайық. Жұлдыз Жасұзақ, Антон Семенов, Қанат Ноайбаев, Нар Ньюс.